Маңғыстаулықтар жедел жәрдемді сағаттап күтуге мәжбүр. Бұл жайт тұрғындар тарапынан наразылық туындатып отырған жасырын емес. Бірақ мұның өз себебі бар. Соңғы бір аптада шақыртулар саны бірден екі есеге өскен. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай. Арнамыздың түсірілім тобы бүгін жедел жәрдем стансасында болып, ондағы жұмыстың барысын көріп, жәрдемнің неге жедел еместігін біліп қайтты. Тақырыпты Айнұр Марат қыз жалғастырады. Диспетчерлік бөлім, телефон байланысына тыным жоқ. Қоңырау тәулік бойы соғылып жатыр. Мамандар орнынан табжылмай жұмыс істейді. Хабарласқандардың дене қызуының жоғарылығын, тыныс алу қиындағанын айтып шағымданады. Осыдан екі апта бұрын ғана күніне 500-ге тарта қоңырау соғылса, бүгінде 1000-нан асқан. Міне қазірдің өзінде 54 шақырту кезегін күтіп тұр. Жәрдемді жедел қажет ететіндер көбіне диспетчерлерді жерден алып, жерге салатын көрінеді. Дөрекі сөйлеген адам ол күнде болынады бізде. Бір емес, бірнеше адамдар шығады. Тіпті арнамысымызға тиетін сөздерді айтады. Біз осы жұмыстан шыққаннан кейін оны ұмытып кетеміз. Себебі оларды да түсінуге болады. Олардың да жаңағы туыс-туғандары, әке-шешелері ауырып жатқан шығар, біздің жұмысымызды білмегеннен кейін уже олар сөйтіп сөйлеуі мүмкін. Бөлімде жалпы 44 диспетчер бар. Бір ауысымда 7 диспетчер 24 сағат бойы тынымсыз қоңырау қабылдайды. Бөлім басшысы олар өз жұмыстарына толықтай үлгеріп жатыр дейді. Қазір бізде үлгеріп жатыр. Телефон көтеруде, тек қана осы кешкірім сағат 6 мен 12 арасында кешкі көп шақыртулардың көбісі осы уақытта түсетін болғандықтан. Ақтау қаласында қазір 16 жедел жәрдем бригадасы жұмыс істейді. Провизорлық стационарларда орын тапшы болғандықтан, әрі коронавирустың пневмонияның нақты белгілерімен жеткізілген науқастарды қабылдау ұзаққа созылғандықтан қызмет жұмысы кәдімгідей тежеліп тұр. Барлық шақыртулар өте жоғары қызыл температурамен шақырады. Оларды бірінші, екінші, үшінші категорияға бөліп, оларға жетіп, оларды алып келіп, бізде провизорлық бөлімшеге тапсыруымыз керек болады. Соңғы уақытта өздеріңіз білетіндей, Ақтау қаласында провизорлық бөлімшеде орын жоқ, адам деген сыймай жатыр деп айтсақ та болады. Осыған байланысты Маңғыстау облысы денсаулық сақтау басқармасында шұғыл штаб ұйымдастырылып, шешім шығарылып, Маңғыстау облысы аурухананың жартысы провизорлық бөлімшеге айналдырылды. Мына жедел жәрдем бригадасы кезекті шақыртуға асығып барады. Уақыт қымбат, науқасты провизорға жеткізулері керек. Мұнан соң дезинфекция жасалады. Келесі науқасқа содан кейін ғана шығуға рұқсат. Мамандардың айтуынша, әдетте жедел жәрдем көліктері күніне екі рет қана өңделетін болған. Ал қазіргі індеттен деген кездегі жағдай мүлде басқаша. Жедел жәрдем бригадасы әр шақыртудан кейін толық залалсыздандырудан өтуі тиіс. Көліктің іші сырты арнайы сұйықтықпен өңделеді. Мамандар киімдерін ауыстырады. Бұған 40-45 минут уақыт кетеді екен. Әйтпесе көлікте маман да жеткілікті дейді станция басшысы. Қазір облыс бойынша 48 бригада жұмыс істейді. Қосымша провизорлық бөлімшелердің ашылуы жағдайды жақсартуға мүмкіндік бермек. Айнұр Марат қызы, Бауыржан Ясқұлов, жаңалықтар.